Екі апта бойы ұлттық құрама командалардың ойынын өткізген барлық жанкүйерлер біледі, енді міне аздаған үзілістен соң командалар премьер-лиганың ойындарына қайта саны төрт тур қалды. Осы төрт турда премьер-лиганың жүлделі орын алған командалар мен премьер-лигамен қош айтысатын командалар Асхат Тағберген допты алысқа асырған. Бұл жерде Зенковичті баспен жақсы ойнады, дегенмен минутта басталды. Ертіс футболшылары допты көтерген. Бұл жерде есеп ашуға мүмкіндік бар, алайда қорғаушылар қазір керемет ойнады. Тағберген, ал бұл жерде Аржанов ойыннан тыс қалды. Ойыннан тыс қалған қапталдағы төреші бақылап тұрған болады, сол себепті пас төреші ысқырық шалды. Айваланы қарай пас асыруға болады. Марычкин бар, бұл жақта Гурман, Азиз Абдели Ламанж. Бұл допқа және есеп ашылды. Александр Марычкин, Ертіс командасы қазір өз қақпасына гол жіберіп алды стандарттан, ал Қайсар командасы бүгінгі кездесудің 20-шы минутында алаңға шығып отыр. Бұлда да өте тамаша ойнай білген Александр Марычкин міне баспен қақпаға тура соққы бағыттау арқылы өз командасын алға шығарып отыр. Қайталап көреміз. Марычкин мен Руслан Есімов допқа таласқан екен, алайда Есімов қазір допқа таласта жеңіліп қалды. Никита Калмыков та өз командасын бұрыштама добын сәтті орындаса болды. Бұрыштама добы және қақпаның маңдайшасынан кері қайтты. Қазір доп Камара. Қайталап көреміз міне. Гурман арқасына тиген доп. Фансека және Камараға шығарылған пас. Бұл жерде Фансека тараз басын теңестіруге болатын еді, алайда Григоренко Кентинкович баспен жақсы ойнайтын футболшылардың бірі. Ал бұл жерде қазір өте керемет сейф жасады Григоренко, сол себепті Ертіс футболшылары топтан айырылып қалды. Қайталап көреміз. Бұл жерде Кездесинге тиіп барып қақпаға қарай ене жаздаған топты Григоренко қайтара білді. Фансека шыр айналдыра тепкен екен. Бұл жерде бұл жерде алашын қиын. Байжановты көтерген добы және бұл жерде өз қақпасына Арман Смайылов соғып ала жатыр. Және Фансеканың пасы соңғы сәтте ғана иесіне жеткен жоқ, ал бұл жолы қақпаға бақсы қақпадан биік кетіп отыр. Сол аяғымен алыс тоғыздықты көздеген болатын Камара, алайда доп қақпадан биік кетті. Андриго Стаменкович, Марычкин, Родригоның пасы. Бұл жерде қақпаға кім бар соққы бақтайтын? Арман Смайлов қазір әлсіздеу тепті допты. Жеңісімен құттықтай отыра эфирді аяқтаймыз.